катится, катится голубой вагон. Сәлем, менің сүйікті көрермендерім, жазушыларым. Қатты жақсы көремін сіздерді. Татау БК-да маған түрлі адамдар шығып жатады. Асанаға рахмет, Асанаға осындай жұмыстарыңыз сәттілік, Асанаға видеоларыңыз жақсы деп. Рахмет сіздерге де көріп жатырсыздар. Әр видеома да лайк басып жатырсыздар. Тіпті біреулері туысқанның телефонына кіріп, сіздің каналыңызға жазылып шықтым дейді. Алғысым сізге де шексіз. Бастаймыз. webmoney.ru сайтына кіреміз. Кіргеннен кейін webmoney-ға өз аккаунтыңызбен кіресіздер. О система дегенге кіреміз. Кіргеннен кейін міне webpro телефон номеріңіз міндетті түрде қосылып тұру керек. Яғни сол арқылы активация жүреді. Сіз емес екен тексереді. Қауіпсіздік ретінде Wi-Fi Keeper WebPro дегенге басамыз. Міне. Кірдік. Менде қазір теңге валютасында бар WebMoney-де. Сіздерде болмаса саздайт дейміз. Саздайт дегеннен кейін міне. Осыны басасыздар. Осы жерге теңге деп жазып кетеміз. Теңге саздайт деп басамыз. Одан кейін соглашение, яғни WebMoney-дің договоры, я согласен-ге басамыз, болды. Бізде теңге ашылды. Енді осын сізге жұрта, осы сіздерде жаңа теңгенің валютасы болады. Мысалы, бізде Kiwi-де электронды кошелегіміз номер болса, WebMoney-де осы біздің теңгеміз, яғни кошелектің номері болады. Көптеген сайттар теңгемен жұмыс жасамайды, яғни еңбегіңізді немесе басқа ақшаңызды берерде олар сіз оларға теңгемен осыны бермейсіздер. Сіз оларға көбіне рубльді немесе доллар әзді жазасыздар. Яғни көбі сайттар сондаймен жұмыс жасайды осы валютамен. Енді көбімізде рубльде ақша болады. Ол үшін бірінші біз рубль немесе доллар болсын теңгеге аударамыз. Мысалы, менде 13 рубль бар. Обменять дейміз. Обменять міне бірінші тұрғанды басамыз. Міне, обменять деген қалады. Мысалы, менде рубль, сіздерде долларда ақша болса, доллар. Сөйтіп, на дегенде біз, міне, осыда болу керек. Сосын, я хочу продать. Мысалы, менде айырбастайтын сумманы жазамыз, обменять басамыз. Барлығын тексеріп аламыз, міне. Вы заплатите, мен 10 рубльді теңгеге ауыстырайын деп атырм. Комиссиясы 0,08, комиссиясы да бар екен, бір қызығы. Және теңгеге түседі, міне. Өздерің курстары өздерінің емес, ал бүкіл әлемдік. Міне, цифраны жазамыз суреттегі. Далі басамыз. Болды, сәтті аяқталды дейді. Посмотреть список кошельков басамыз. Міне, менде қазір теңгеде 138 теңге болды. Енді webmoney.ru-ға кіргеннен кейін webmoney.kz-ге кіреміз. Вход басамыз. Өз логиніңіз бен пароліңізді жазасыздар. Және телефон номерге активация келсе, оны да жазып кетесіздер. Вход. Сайтқа кіргеннен кейін прием платежей на сайте деген айтып кетейін. Міне, потратить деп сізге телефон операторларға және басқаларда төлеуге болады. Мысалы, көріп отырсыздар, тіпті өз қалаңыз таңдап коммуналдық төлеп тұруға болады. Свет, газ. Әзірше менің қаламда свет жоқ, газ бар. Сіздерде свет, газ немесе судың счетынан төлеп тастауға болады. Вывести басамыз. Логин мен парольімізді жазып кірдік. Міне, добавить шаблон дейміз. Осы жерге қалауыңыз бойынша жазуға болады, бірақ банктің атын жазып кетіңіз. Мысалы, менде Forte Bank деп жаздым. Сіздер ағылшынша немесе өз әрпіңізді Forte Bank-тен наименование получение. Мына жерге банкоматтың алдыңызда қандай жазу тұр, соны жазасыздар. Қандай жазу емес, яғни өз атыңыз бен тегіңізді жазасыздар. Дәл латын әрпімен. Енді сіздер білесіздер, удостоверениедағы алдыңғысын жазамыз. Яғни туған жылымыз, күніміз. Мысалы, менде осылай, яғни удостоверениенің алдын жазасыздар. Номер расчетного счета. Бұл өте маңызды. IBN деген. IBN-ді сіздер егер білсеңіздер, онда жазып кетесіздер. Мен білген жоқмын, сондықтан өз банкіме қысқа нөмірге телефон шалдым. Банкоматының алдыңғы цифраларын айттым, 12, олар маған IBN-ді айтып берді. Неге болса қателеспеңіздер, мен бір
әрттен қателеспейді, сондықтан ол ештеңе етпейді, қателессеңіз ол басқа біреуге түсіп кетпейді, сондықтан не де болса банкті жазып алыңыз қағазға, тексеріңіз, олар сіздерге айтып береді. Қазір барлық банктер өзінің тегін телефон номерлері бар. Сонымен IBAN түсінікті, егер сіздерде IBAN болса жазып кетесіздер, немесе ол болмаса банкіңіздің қысқа телефон номерінен телефонды шалып, карточкаңыздың 12 цифрасын айтасыздар, ол сізге IBAN-ды айтып береді. Биік деген ол банковский идентификационный код деп атайды. Спасибо.ibn на сайты видеоның астына тастап кетемін. Видеоның сипаттамасына қарап өтіңіздер. Міне, өз банкыңызды тауып аласыздар. Міне. Биік осыны копировать етіп аламыз. Мысалы, менде Forte Bank, міне, мен осыны копировать етіп аламын. Копировать. Осы жерге ставить етемін. Сіздерде дәл сөйтесіздер. Міне, егер осындай болса, кішкене название банка деген енді аты айтып тұрғандай банктың атын жазамыз. Бірақ бұл жерде де қателесіп кетпеу керек. Webmoney әр әрпіне де мән береді. Сондықтан мына тырнақша тұрған ішіндегін копировать етіп аламыз. Ал оны копировать етпейміз. Міне. Копировать сіздерде қай банк, соны копировать етіп аласыз. Осы жерге ставить етеміз. Барлығын тексеріп аламыз. Тексергеннен кейін продолжить басамыз. Жаңадан жіберейін деп отырғаннан кейін отправить шаблон на проверку дейміз. Webmoney қызметкерлері біздің шаблонымызды тексереді, яғни банкомат карточкамыздың атын, нөмерін, ин, барлығы сәйкес болу керек, содан кейін ақшаңызды алуға болады. Webmoney қызметкерлері мен банкомат карточкам кезінде тексеріп болған, яғни олар шамамен 1-2 күндікте тексереді, одан кейін сіздерде вывести деп тұрады мына жерде, басамыз. Сіздерде қанша ақша бар, сонша ақшаны жазасыздар, өз қалауыңыз осы жерге. Мысалы 500 дейміз. Бір жақсысы webmoney.kz-тің комиссиясын көруге болады. Мысалы 500 теңге аударсақ 290 теңге түседі. Данные міне барлығы жазылған. Продолжить басамыз. Тіпті қандай комиссия не алады, қанша алады барлығы жазылған, міне көріп отырсыздар. Банкоматқа 290 теңге түседі. Продолжить басамыз. Получить код деп тіркеген телефон номерімізге қауіпсіздік ретінде код келеді. Код келгеннен кейін платеж подтверждаю дегенді басамыз. Сіздерге түскен түспеген білу үшін история оплат деген бар. История оплатқа кіреміз. Кіргеннен кейін міне көріп отырсыздар. Менде ең бірінші бұл менде сіздер өздеріңіз білесіздер бана 180 ба сондай ақша болды. Менде не оплатшын деп тұр, яғни ақша жеткіліксіз. Одан кейін екіншісі мен 11534 теңге жібердім Webmoney-ден, проведено дейді, яғни ақша банкоматқа түсті. Ақша шамамен 2 күнде түседі, бірақ сенбі және жексенбі күндерден басқа. Құрметті жазылушылар, сіздер біздің плейлистімізде Kiwi кошелек деген плейлистімізде сіздер Kiwi кошелектен ақша қалай алады, қалай салады деген сұрақтарға жауап таба аласыздар. Және Kiwi-дің бір жақсысы 1% комиссиямен алуға болады. Құрметті достар, біліп жүремін каналын YouTube-та қолдап жіберіңіздер. Және де барынша лайк басып қойыңыздар. Және де біздің каналды достарыңызға айта жүріңіздер. Мысалы, олар сіздерге сұрақ қоюы мүмкін. Webmoney деген не? Және оған қалай тіркеледі? Немесе Webmoney-ден ақша қалай алады деген сұрақ туындаса, бірден біліп жүремін каналдың сілтемесін беріңіздер. Осы сіздердің алғыстарыңыз. Каналға жазыламыз, достар. Және мына видеоға лайк бассаңыздар, осында видеолар көп шығып тұрады. Сау болыңыздар.